Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыз өте ерекше өтпелі тұр. Өйткені бүгінгі сабағымызда сіздерге інжу маржандар деген бағалы, сендерге көңіл күйлеріңді көтеретін керемет сөздер дайындап алып келдім. Ал енді әр топтан бір-екі оқушыдан ғана. Ал бірінші топтан бізде Мейірім шығады. Келіп өзіңнің бүгінгі күніңнің көңіл күйін қарап көр. Бүгінгі Білім сенің болашағың, оны жарқын ет. Жақсы, бүгінгі саған арналған сөз осы екен. Енді келесі бізде екінші топтан шығады Айзере. Қайсы? Келіңдер. Арманыңнан ешқашан бас тартпа. Жақсы, бүгінгі көңіл күйіңе саған әсер етеді деген ойдамын. Ал келесі үшінші топтан келе ғой. Сенім мен таланттар жетістік келтіреді. Жақсы, бүгінгі сабаққа саған кел, Дана. Сен ерекше, сен мықтысың. Жақсы, бүгінгі сабағыңа әсер етеді деп ойлаймын. Келесі, кел, екінші топ, Дариға кел. Қайтадан басып көр. Жеңістеріңнің көп, жолың ашық болсын. Жақсы, отыра ғой. Келесі Ерасыл кел. Ерасыл кел. Бол, жылдам. Кішкентай қадам үлкен жетістікке жетелейді. Жақсы, кішкентай қадам үлкен жетістікке жетелейді. Жақсы, келе ғой. Айғаным. Әр сәтің қуанышқа толы болсын. Жақсы, әр сәтің қуанышқа толы болсын. Келе ғой. Аяулым кел. Еңбегің елеусіз қалмайды, сен оған лайықсың. Жақсы, жарайсың, отыра ғой. Кел, Шадияр. Бүгінгі талпыныс ертеңгі табыс. Жақсы, бүгінгі сабаққа саған әсер етеді деп ойлаймын. Келе ғой. Хадиша. Оқы, үйрен, өз болашағың өз қолыңда. Жақсы, отыра ғой. Келесі келіңдер, екінші топтан. Кел. Екеуің біреуің келіңдер, аха. Қателесуден қорықпа, бұл да үйрену. Жақсы. Кел, үшінші топ, Ерасыл кел. Саған соңғы ұяшық қалыпты. Ал әр күнің Әр күнің жаңа мүмкіндіктерге толы болсын. Жақсы, отыра ғой. Ал бүгінгі сабағымыз осындай көңіл күймен бастап, ары қарай жалғастырамыз. Балалар, енді келесі бізде үй тапсырмасы бойынша сіздерге 10 сұрақ дайындап алып келдім. Бізде үй тапсырмасының тақырыбы жүйке жүйесінің, жануарлардың жүйке жүйесінің типтері. Енді 10 сұрақтың ішінде 2 бонус бұйырады сіздерге, қалғандары бізде сұрақ. Ал енді бірінші жасанды интеллект туралы видеоны тыңдаймыз. Оқушылар ұлттық оюларымызды еске ала отырып, келесі тапсырманы орындайтын боламыз. Енді әр оюдың астында сіздерге сұрақтар көрсетілген. Ал бірінші топ бойынша Хадиша келе ғой. Диффузиялық жүйке жүйесінің ерекшелігі неде? Диффузиялық жүйке жүйесі тор тәрізді болады және олар ішек қуыстыларға тән. Жақсы, келесі, келе ғой, Дана. Түйінді жүйке жүйесі қандай жануарларға тән? Түйінді жүйке жүйесі бұл тұқылтарға, ұлуларға және буынаяқтыларға тән. Жақсы, жарайсың, отыра ғой. Кел, Ерасыл. Ал бүгінгі сабаққа сізге бір бонус, 1 балл берілді. Ал келесі кел, Дариға. Нейрон дегеніміз не? Нейрон дегеніміз жүйке жүйесінің негізгі клеткалары. Жақсы, жарайсың, отыра ғой. Келе ғой, Мейірім. Сізге бүгінгі сабаққа бір бонус берілді, бір балл. Келесі, келе ғой, Айзере. Жүйке жүйесінің типтері. Жүйке жүйесінің типтері нейрон, сызық, нейрон, түйінді жүйке жүйесі, диффузды жүйке жүйесі, сатылы жүйке жүйесі. Жақсы, отыра ғой. Келесі, кел, Гауһар. Нейрон құрылысы қандай? Нейрон дегеніміз жүйке жүйесі және де ұлпа жасушасының құрылымдарының бірі. Жақсы, жарайсың. Келе ғой. Кім? Келесі. Айнұр. Түйінді жүйке жүйесі қандай құрттарға тән? Түйінді жүйке жүйесі бұлт құрттарға, шұбалшынға, ұлуларға тән. Жақсы, отыра ғой. Келесі, кел. Жүйке ұлпасының қосымша жасушалары қалай аталады? Жүйке жүйесінің қосымша ұлпалары нейрогия деп аталады. Жақсы, отыра ғой. Келесі, екі. Кел. Орналасу бойынша жүйке жүйесінің қалай бөлінеді? Қандай орналасу? Орналасу бойынша ми және жұлын. Келесі. Келіңдер, екі сұрақ қалды. Жылдам, жылдам жауап береміз. Кел. Түтікше тәрізді жүйке жүйесін ата. Түтікше тәрізді жүйке жүйесі ол нейрондар. Жоқ, түтікше тәрізді ол қандай жануарларға тән? Қояндарға, одан А, кейін Қояндарға, омыртқалы жануарларға тән. жануарларға тән болатын. Жақсы, отыра ғой. Келесі, кел. Мейірім. Бағымды жүйке жүйесін Жақсы, балалар, бүгінгі үй тапсырмамыз аяқталды. Енді біз бүгінгі сабағымызды жаңа тақырыппен бастаймыз. Ал балалар, енді үй тапсырмасын аяқтадық. Енді бүгінгі сабаққа байланысты топқа бөлініп алайық. Сіздерге топқа бөліну үшін роботтарды пайдаланасыздар. Осы роботтардың артында сіздерге топқа әр топтың аты жазылған. Ал, бастаймыз. Екінші топ. Үшінші топ. Екінші топ. Бірінші топ. Екінші топ. Үшінші топ. Жылдам. Екінші топқа отырасың, Нұрман. Жақсы, балалар. Ал бүгінгі сабағымыз бойынша біз топқа бөлініп алдық. Оқулықтарын да алып, әркім өзінің тобында отырады. Жақсы, балалар, енді бүгінгі сабағымызға байланысты біз топқа бөлініп алдық. Енді бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы жүйке жүйесінің құрам бөліктері, жүйке жүйесінің қызметі. Енді бүгінгі тақырыпты біз байланыстырамыз. Жүйке жүйесі адам денесінің цифрлық желісі деп байланыстырамыз. Бүгінгі біздің сабағымызға байланысты біздің сабағымыздың оқу мақсаты енді жүйке жүйесінің қызметі және құрылымдық компоненттерін атау. Жүйке жүйесінің қызметі және оның құрылымдық компоненттерін сіздер бүгін үйренесіздер бүгінгі сабақта. Ал енді сіздерге бүгінгі сабаққа байланысты видео көрсетілім болады. Сол видеоны жақсылап қараймыз. Егер сіз қараңғы бөлмеден жарыққа шықсаңыз, көзіңіздің қарашығы лезде кішірейеді. Ал егер ыстық затты ұстап қалсаңыз, бір секундқа жетпей қолыңызды тартып аласыз. Жүйке жүйесі қарапайым рефлекстен бастап күрделі ойларға дейінгі денедегі барлық процестер мен іс әрекеттерді реттейді. Жүйке жүйесінің басты қызметтерінің бірі тітіркендіргішті анықтап, оған жауап беру. Бұған жарық пен дыбыс сияқты сыртқы сигналдар мен дене температурасы сияқты ішкі тітіркендіргіштер жатады. Жүйке жүйесі бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істейтін екі бөлек жүйеден тұрады. Орталық жүйке жүйесі ми мен жұлыннан тұрады. Жұлын деп омыртқа ішінде орналасқан жүйке талшықтарын айтамыз. Олар ми мен дененің өзге бөліктері арасында әр секунд сайын миллиондаған сигналдар тасымалдайды. Мидың және жұлыннан тарайтын барлық жүйкелер перифериялық жүйке жүйесін құрайды. Ол қол саусақтарынан бастап аяқ саусақтарына дейін дененің барлық бөлігін байланыстырады. Перифериялық жүйке жүйесінің өзі әртүрлі екі жүйеден құралған. Вегетативтік жүйке жүйесі денеміздің дұрыс жұмыс істеуін қамтамасыз ететін жүрек қағысы, қан қысымы, ас қорыту және тыныс алу сияқты өзіндік қызметтерді реттейді. Сомалық жүйке жүйесі күрделі іс қимыл жасауға мүмкіндік беретін барлық саналы әрекеттерді, сондай-ақ жанасу, есту және көру сияқты сезімдерді басқарады. Перифериялық жүйкелер сенсорлық рецепторлардан ақпарат алып, жауап ретінде сигналдарды кері жібереді. Басқаша айтқанда, сенсорлық нейрон жұлынға импульс жібереді. Ал жұлын болса, ол сигналдарды төмендегі қозғалтқыш нейрондарға жеткізіп, бұлшық еттің бүгілуіне әсер етеді. Ал мидың нейрон жолдары әртүрлі мыңдаған жүйке жасушалардан және күрделі байланыстардың жиынынан тұрады. Олар бізді ерекшелендіретін ойлар, эмоциялар және мінез құлықты қалыптастырады. Жақсы. Балалар, енді бүгінгі сабағымызда біз жүйке жүйесінің құрам бөліктері туралы сіздерге видеоролик көрсетілді. Сонымен жүйке жүйесі бізде қаншаға бөлінеді екен? Екіге бөлінеді. Қандай-қандай жүйке жүйесі? Орталық жүйке жүйесі, орталық жүйке жүйесі ми мен жұлыннан тұрады. Ал енді шеткі жүйке жүйесі, шеткі жүйке жүйесі ми мен жұлыннан және содан таралатын жүйке түйіндерінен тұрады екен. Бірінші топты сіздерді ақыл жүйесі деген топ деп атаймын. Жүйке сақшылары деп аталады. Ал үшінші топ сіздерге нейрондардың жолы деген топтың аты беріледі. Енді егер бүгінгі біздің сабағымыз жүйке жүйесі болғандықтан, біз сабағымызды жаңа айтқан болатынбыз, иә, адам денесіндегі барлық жүйкелер цифрлы не арқылы, жүйе арқылы деп айттық, иә. Енді адам ағзасындағы барлық жүйкелер ол компьютерге ұқсас келеді екен. Неге? Өйткені миды біз не деп атаймыз? Сервер, жұлын негізгі кабель деп атаймыз, нейрондарды біз сымдар деп атаймыз, ал жүйке жүйесі ол бізде электр сигналы екен. Балалар, бүгінгі сабаққа байланысты сіздерге топтық жұмысқа биологиялық бункер тапсырмасын алып келдім. Биологиялық бункер дегеніміз ол ағзадағы басқару жүйесінің толық бұзылуы деп аталады. Енді сіздерге қазір тапсырма беріледі. Яғни сол тапсырмаға байланысты егер дұрыс жақсы жауап берсеңіздер, сіздердің биологиялық бункерлеріңіз толықтай сақталады. Жарай ма? Енді үш топқа үш тапсырма беремін. Енді биологиялық бункердің міндеттері әр топқа 5-7 минут ішінде сіздер тапсырманы орындап біту керексіздер. Одан кейін биологиялық тұрғыдан дәлел келтіресіздер, өмірде қолданудың маңызын көрсетесіздер және уақытты тиімді пайдаланамыз. Сіздерге жаңа 3 ғылыми атау бердім, иә, әр топқа 3 ғылыми атау берген болатын, сол бойынша жұмыс жасайсыздар. Енді бірінші топ, екінші топ, үшінші топ. Енді сіздерге биологиялық бункерде қандай сұрақтар келеді? Енді сіздерге бірінші қандай сұрақ келді? Функционалды сауаттылық тапсырмасы келді, иә? Енді оқимыз. 2040 жылы, иә, адамзат нейронет деп аталатын жасанды сигнал күшейткіш ойлап тапты. Ол жүйке жүйесінің жұмысын жетілдіруі тиіс еді, бірақ бір күн, иә, бір күні ол не істеді? Жүйеде ақаулық пайда болып, жұмыс жасамай қалды. Енді апокалипсис басталды, яғни жер шарында не басталады? Барлық белгілер бірдей бола бастайды екен. Қараңдар, көз көріп тұр, бірақ ми не істейді? Ми ақпаратты өңдемейді. Қол бар, бірақ олар қозғалу бұйрығы жетпейді. Қолымыз бар, бірақ ол не істейді? Қозғалмайды. Аяқ сау, бірақ рефлекс жоғалған. Жаңа біз видеодан көрген болатынбыз, иә, рефлексті. Енді сөйлеу бар, бірақ сөздердің барлығы шатасып шығады. Енді себебі жүйке импульстарының нейрондар арасында не істеді? Өтпей қалды. Яғни не бұзылды бізде? Жүйке жүйесі бұзылды. Енді ғылыми себеп: нейрондардың синапстары зақымданады екен. Ми мен мүшелер арасында не істейді? Байланыс үзіледі және адамзат ағзасы интернетті өшкен компьютерге айналады. Енді өздерің бір күндеріңді алыңдар, сендерде, мысалы, қолдарында ұялы телефондарың болмай қалса, не істейміз? Иә, бір барлығы тоқтап қалғандай көрінеді, иә. Міне, бізде жүйке жүйесі де дәл сондай екен. Егер бір жүйкемізге кері әсер ететін болса, онда біздің жүйке жүйеміз зақымданады екен. Енді сендер тапсырма, сендер нейробиологсыңдар. Адамзатты құтқару үшін сендерге тапсырма берілді. Енді бірінші топтың үш сұрағы бар. Әрқайсыларыңыз өз сұрақтарыңызға жауап бересіздер. Енді ол тапсырманы мынау көрсетілген плакатқа орындаймыз. Бірінші топ, сіздерге жаңағы берілген тақырыпты тағы да бір қайталап оқимыз, жылдамдатамыз. Сіздерге уақыт тек қана 5, 6, 7 ақ минут берілген, иә? Сол 7 минуттың ішінде сіздер тапсырманы орындап біту керексіздер. Шуламаймыз. Ал балалар, сонымен біздің топтық жұмысымыз аяқталды. Енді сіздерге берілген, әр үш топқа берілген тапсырманы Әр топтан үш оқушыдан шығып, ортаға келіп қорғаймыз. Ал енді бүгінгі біздің тақырып бірінші жүйке жолдарының байланыс желісі. Ал бірінші топ, келеміз. Бірінші тапсырма. Бірінші сұрақ: жүйке жолдарының негізгі қызметін ата. Жүйке жолдарының негізгі қызметтері: ақпаратты бір мүшеден екіншісіне жеткізу, мысалы, теріден миға сезімді, мидан бұлшық етке қимыл жасау бұйрығын жеткізеді. Екіншісі: неліктен жүйкелерді кабельдермен салыстыруға болады? Себебі кабельдер электр тоғын өткізсе, жүйкелер жүйе импульсін өткізеді. Кабелі үзілсе, құрылғы істемейді, жүйке зақымданса, жүйке дұрыс істемейді. Яғни екеуінің де негізгі қызметі сигнал жеткізу. Егер жүйке жолы зақымданса, ағзада қандай өзгеріс болады? Егер жүйке жолы зақымданса, ағзада сезімталдық жоғалады, қимыл шектеледі немесе тоқтайды, мүшелер арасындағы байланыс бұзылады, ағза сыртқы ортаға дұрыс жауап бере алмай қалады. Енді біз жүйке жүйесін талдадық. Жүйке жүйесі бізде аралық жүйке жүйесі, яғни бұған ми, жұлын жатады. Ал екінші бізде шеткі жүйке жүйесі, оған жүйкелер және жүйке түйінділері жатады. Одан кейін бізде жүйкелер ұлпасы, мұнда нейтрондар, серік жасушалары және серік жасушаларында талдап кеткен болатынбыз. Мұнда нейтрондар және қорғанысы қоректену жатады. Және нейтрондарды талдағанда, мұнда нейтрондар үш түрге бөлінді: сезімталдық, қозғалтқыш және аралық нейтрондар болды. Сонымен қатар нейтрондарда дендриттер, аксон және аксон ұштары. Жақсы, бірінші топ бойынша тапсырмаларын аяқтады. Сіздердің биологиялық бункерлеріңіз бүгінгі сабақта сақталды. Иә, ешқандай не істеді, бұзылуға жол берген жоқ. Бірінші топ, жарайсыздар. Отырыңыздағы сіздердің алдыларыңызға бағалау парағы көрсетілген. Сол бағалау параққа топтық жұмыс бойынша балдарыңызды белгілейсіз. Жақсы, енді бізде келесі екінші топты шақырамыз. Келіңдер, екінші топ. Бастаймыз, жылдамдатамыз, уақыт тиімді пайдаланамыз. Нейронның қай бөлігі істемей қалды? Нейронның аксон және синапс бөлігі істемей қалды. Себебі аксонның істемеу себебі ол алысқа жеткізілетін бөлік болды. Ал синапстың істемей қалған себебі ол нейтрондар арасындағы байланысқа бойынша. Келесі. Импульс неге өтпей жатыр? Импульс неге өтпей жатыр? Себебі нейтрон зақымданғаннан кейін және оның құрылысы бұзылғандықтан ол істемей қалды. Нәтижесінде ол тоқтап қалады. Жақсы. Келесі сұрақ бізде қандай? Қандай бөлім: ми, жұлын, шеткі жүйек зақымданды? Ми бұл ес бұзылғандықтан зақымданды. Ал жұлын ол қимыл жағдайында зақымданды. Ал шеткі жүйе ол қол, аяқ оның жансызданғанынан зақымданды. Жақсы, жарайсыңдар. Екінші топта өздерінің биологиялық бункерлерін сақтап қалды. Яғни ешқандай кемшілік жоқ. Жақсы, отырыңдар. Енді келесі бізде үшінші топтың жұмысын көрейік. Мидың дұрыс жұмыс жасамауы, бірақ дененің барлық жері жасап тұрғанын көреміз. Үшінші суретте адамның жүйке жүйелері ауырып жатыр. Сұрақтар. Егер сендер ғалым болсаңдар, қандай шешім ұсынар едіңдер? Рефлекстің ағза үшін маңыздылығын түсіндіріңдер. Миды басқару орталығы деп атаудың себебін түсіндір. Сұрақтарға жауап. Жүйкені қалпына келтіретін ем жасау. Екіншісі, жасанды нейрон немесе биокабель ойлап табу. Дұрыстап ойлану. Жақсы. Рефлекс ағзаның жылдам қорғаныш реакциясы. Тоғызыншы сұрақ. Ми барлық жүйенің жұмыс жасауын реттейді. Рефлексті қалпына келтіру және де мақсат жүйке жүйесін қорғау және қалпына келтіру. Жақсы, бізде үшінші топта өздерінің биологиялық бункерлерін сақтап қалды. Яғни барлық сұрақтарға жауап берді. Яғни адамзатты құтқару үшін бұлар барлық сұрақтарға жауап берді. Жақсы, жарайсыңдар, отырыңдар. Ал балалар, енді бізде бірінші топтық жұмыс аяқталды. Енді сіздерге бүгін топтық жұмыс болғаннан кейін сіздерге екінші топтық жұмысты алып келдім. Екінші топтық жұмыста функционалды сауаттылыққа негізделген тапсырмалар беріледі. Әр топтың өзінің тақырыбы бар. Жүйке жүйесі, ағзаның басқару және байланыс жүйесі. Енді бірінші сіздерге бірінші топқа жағдаят берілген, одан кейін екінші топ сіздерге де әр топқа берілген жағдаятты тапсырмаларыңыз бар. Жаңа плакатты бердім, сол плакаттың артына жылдам-жылдам орындаймыз. Енді бірінші топ сіздерге қандай функционалды сауаттылыққа негізделген тапсырма келді? Енді бірінші топ сіздерде күнделікті өмірдегі жүйке жүйесі, яғни бүгінгі сабақты сіздер өмірмен байланыстырып, мына жердегі тұрған сұрақтарға жауап бересіздер. Одан кейін дескриптор сызба немесе өздеріңіздің еріктеріңізде сызба, кесте әртүрлі қылып жасап тапсырманы орындауға болады. Екінші топ сіздерге екінші топ нейронның ақпарат тасымалдаушысы деген тақырып түсті. Ал үшінші топ сіздерге орталық және шеткі жүйке жүйесі туралы. Біз жаңа айтқан болатынбыз, жүйке жүйесі екі топқа бөлінеді. Біріншісі орталық жүйке жүйесі, екіншісі қандай еді? Шеткі жүйке жүйесі болатын. Ал енді сол тапсырмаларды жылдам-жылдам орындаймыз. Ал балалар, енді топтық жұмысты аяқтаймыз. Уақыт аяқталды. 3 минут берілген болатын сіздерге. Енді бірінші топ дайын екен. Ал бірінші топтың функционалды сауаттылыққа негізделген жағдаятты сұрақтарына жауаптарын көрейік. Келіңдер. Бірінші топ. Жылдам-жылдам. Бізге берілген жағдаят. Оқушы асханада ыстық шайды байқамай ұстап алды да қолын тез тартып алды. Бұл жағдайда жүйке жүйесінің қай, бұл жағдайда жүйке жүйесінің қай бөліктері қатысады? Рецепторлар терезе ыстықты сезеді. Сезгіш нейрон, жұлын, қимылдатқыш нейрон, бұлшықет. Негізгі қатысатын бөлімі жұлын, ми. Ми кейін ғана ақпарат алады. Екіншісі ақпараттың жүру жолы. Рецептор, сезгіш нейрон, жұлын, қимылдатқыш нейрон, бұлшық ет. Келесі сұрақта біз бұл рефлекс па деген сұраққа жауап беруіміз керек еді. Иә, бұл әрекет рефлекс. Себебі оқушы ойланбай-ақ өте тез қолын тартып алды. Ми тек кейін ғана болған жағдайды сезеді. Жақсы, бірінші топ өзінің топтық жұмысын аяқталды. Барлық сұраққа жауап берді. Жарайсыңдар. Енді өздерінің бағалы парақтарыңа бүгінгі тапсырмаларыңды бағалап, орындап шығамыз. Ал екінші топтың жұмысын тыңдаймыз барлығымыз бір бірімізден. Нейрон ақпарат тасымалдаушы. Жағдаят: телефон қуаттағышта тұрғанда ысық екенін сезіп, оны қолынан тастап жібердің. Тапсырмалар: қай нейрон түрі жұмыс істейді? Сезгіш, қозғалтқыш, аралық. Бұл жақта үш нейрон қатысады. Сезгіш телефонның ыстық екенін сезеді. Аралық ол жұлын арқылы өңдеп, соны жұлып шығарады. Сосын қозғалтқыш ол жұлқын бұлшық етке серпімділік қосады. Екінші суретке сүйеніп, нейрон бөліктерінің қызметін түсіндіріңдер. Дендрит, аксон, жасуша денесі. Дендрит дегеніміз нейрондардан келген ақпаратты қабылдайды. Сосын жас денесі ақпараттарды өңдейді әрі әрі қарай жібереді. Және тура шешім қабылдай алады. Аксон дегеніміз Егер аксон зақымданса, не болады деп ойлайсың? Себебі аксон жүйке импульсын өткізеді. Негізгі жол, себебі салдары импульс бұл бұлшық етке жетпейді, нәтижесінде ағза өзі қаупімен қорғай алмайды. Жақсы, екінші топ өзінің жұмысын аяқтап бітірді. Жақсы, бағалаймыз. Алдымызда тұрған бағалау парағына әркім өзінің балын қойып шығады. Яғни ол жерде 3 балдан қойып шығасыздар. Келесі. Ал енді үшінші топтың жұмысын қараймыз. Бір-бірімізді сыйлаймыз, тыңдаймыз. Ал үшінші топтың жұмысын көрейік. Үшінші топ: орталық және шекті жүйе жүйкесі. Жағдаят: футбол ойнап жүргенде оқушы допты көріп, жүгіріп барып тепті. Тапсырмалар: біріншісі, бұл әрекетте ми жұлыны жүйкелері қалай қатысады? Екіншісі, қайсы шешім қабылдайды, қайсы орындаушы? Үшіншісі, егер жұлын зақымдалса, қандай қиындықтар болуы мүмкін? Ал енді осы сұрақтарға жауап береміз, иә? Ал бастаймыз, қыздар, жылдамдатыңдар. Бірінші сұрақтың жауабы: ми дегеніміз, ми оқушы допты көреді, жағдайды бақылайды, жүгіріп барып тебу туралы шешім қабылдайды. Жұлын мидан келген бұйрықты аяқ бұлшық еттеріне жеткізіп, өткізгіш жол қызметтерін атқарады. Екінші сұрақ. Екінші сұрақ: шешім мида қабылдайды, орындаушы жұлын мен жүйке жүйелер. Үшінші сұрақтың жауабы: аяқ қолдың қимылына әлсірейді немесе тоқтайды. Мидан шыққан буын бұйрық бұлшық етке жетпейді. Жақсы, екінші топта екінші топтық жұмысын аяқтады. Яғни бүгінгі сабақ сіздерге түсінікті болды ма? Сұрақтарыңыз бар ма осы тапсырмаларыңыз бойынша? Жақсы, отырыңыздар. Енді алдымызда бізде бағалау парағы бар. Сол жерде әр топ бүгінгі алған бағаларымызды бағалап шығамыз. Бізде жаңа жеке жұмыс таратылған болатын сіздерге. Енді жеке жұмыстың уақыты бітті. Сіздерде жеке жұмыста әрқайсыңыздарға жеке-жеке тапсырма берілді. Ал бірінші топ сіздерден кім? Ал, бастаймыз. Бірінші тапсырма. Орталық жүйке жүйесі дегеніміз не? Оның құрамына қандай мүшелер кіретінін түсіндіріңіз. Негізінен жүйке жүйесінің ми мен жұлыннан тұратын бөлігін орталық жүйке жүйесі деп атау себебі ми алынған ақпаратты өңдеп және тұтас организмнің белсенділігінен. Жақсы, дұрыс. Келесі. Нейронның келесі компоненттеріне сипаттама беріңіз. Аксон ұзын өсімді, әрбір жүйке жасушаларында біреу болады. Ал дендрит нейрон денесіне таралатын жүйке жасушаларының тармақталған өсінділері. Жақсы, дұрыс. Келесі. Сәйкестендіріңіз. Нейрон жүйке ұлпасының негізгі жасушасы, нейрология, әлсіз электр тоғы, жүйке импульсі, жүйке тілінің тірек жасушалары, глиалды жасушалар бөлу қабілетін сақтайды. Жақсы, жарайсыңдар. Бағалау парағымызға бүгінгі жеке тапсырманың балын бағалап қойып шығамыз. Келесі екінші топ сіздерге. Орталық жүйке жүйесі дегеніміз не? Оның құрамына қандай мүшелер кіретінін түсіндіріңіз. Орталық жүйке жүйесі дегеніміз ол ми алынған ақпаратты өңдеп отырады және тұтас ретке келтіріп отырады. Оның құрамына қандай мүшелер кіреді? Оның құрамына ми және жұлын кіреді. жұлынның құрылысы мен ерекшелігін сипаттаңыз. Ол адамның қозғалысына әсер етеді және қалыпты жүруіне әсер етеді. Жақсы, тамаша. Балалар, барамыз, бағалаймыз. Бірінші тапсырма. Орталық жүйке жүйесі дегеніміз не? Оның құрамына қандай мүшелер кіретінін түсіндіріңіз. Жүйке жүйенің ми мен жұлыннан тұратын бөлігі. Жақсы. Келесі. Сәйкестендіру. Нейрон жүйке ұлпасының негізгі жасушалары, нейроглия әлсіз электр тоғы, жүйке импульсі, жүйке тілінің тірек жасушалары, гилді жасушалары болу қабілетін сақтайды. Жақсы. Жарайсың. Бірінші тапсырма. Нейтрон ұғымына анықтама беру және оның қызметін анықтаңыз. Нейтрон жүйесі жүйке жүйесінде ұлпасына қызметін атқарады. Екінші тапсырма. Біріншісі динамиктер, екіншісі дене, үшіншісі ядро, бесіншісі миник қабықшасы, төртінші рады. Балалар, сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Енді сіздерге тапсырма, бүгінгі тақырыпты мазмұндап оқып келеміз, иә? Үй тапсырмасы. Енді кері байланысты өткіземіз. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.